Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін әдеп жөндігі кеңестің отырысында Ғабит Мүсіреповті мемлекеттік қызметшілердің теріс әрекеттері қаралды. Тексерушілер аудан тұрғындарына баспана беруді заңсыз шешім қабылданғандығын анықтаған. Бірақ жауап берушілер барлығы заң аясында атқарылды дейді. Әріптесі Мағжан Ахмадина тарқатып айтсын. Қазір Тайынша ауданының әкімі болып отырған Владимир Дудов әдеп жөндегі кеңестің отырысына осыған дейінгі қызмет еткен жерінде бірқатар заң бұзушылықтарға жол берген үшін шақыртылған. Еске сала кетейік, ол бұрын Ғабит Мүсірепов ауданына басшылық етті. Сол уақытта Новоишимка елді мекенде нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының қатысушылары үшін 52 пәтерлі баспана қолданысқа берілген. Сол үйде қоныс тойын тойлағандардың қатарында бірқатар шендінің туғандары да бар болып шықты. Аталған үйден пәтер алғандардың бірі аудан әкімінің орынбасары Тайша Баеваның туысы. Бұдан бөлек баспанаға ие болғандардың арасында Владимир Дудовтың қарындасы да болған. Ал бұл лауазымды тұлғалар баспана беру жөніндегі комиссияның мүшелері ретінде шешім қабылдаған. Аталған мәселе бойынша жауап берген Владимир Дудов қарындасының пәтер алуға құқылы екенін айтады. Өйткені ол бастау бизнес бағдарламасы бойынша оқудан өтіпті. Пәтерге ие болған бұрынғы орынбасары Алтыншаш Тайшабаеваның туысы да нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту жобасының қатысушысы екен. Бұл екі азаматта бағдарламаға қатысушы болғандықтан комиссия пәтер берді. Өтінішті қабылдамауға еш негіз жоқ. Айта кетейін, мен қарындасыма пәтер беру бойынша дауыс беруге қатысқаным жоқ. Шешімді өзге комиссия мүшелері шығарды. Сондықтан мен ешкімге бет бұрыс жасаған жоқпын. Тағы Ғабит Мүсірепов ауданының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары мен құрылыс бөлімі басшыларының ісі қаралды. Мемлекеттік бағдарламаға қатысушыларға 18 шаршы метрден аспайтын тұрғын үй берілуі керек екен. Ал тұрғындарға аудан үлкен пәтерлер үлестірілген. Оны мамандар баспанада аумағы 27 шаршы метрден кем пәтерлердің болмауымен түсіндірді. Аудан әкімінің орынбасары Талғат Әбілпейісов болса, Колос кәсіпорнының басшысынан қаржы сұратыпты. Никто не оказывал давление ему. Кәсіпкерлерге ешкім қысым жасаған жоқ. Біз Астана мен облыс орталығындағы ауыл шаруашылығы жәрмеңкелеріне баруға көмек көрсету туралы ғана ұсыныс жасады, қолдау көрсетті. Ол бизнесменнің берген жауабында да көрсетілген. Оқулықтарға жол берген шенділерге кеңес мүшелері қызметіне толық сай емес деген ұсыныс жасау туралы бірауыздан шешім шығарды. Келесі болып жиында 4 айдан бері кәсіпкердің сұрағына жауап бере алмай жүрген Петропавл қалалық жер қатынастары бөлімінің басшысы Жомарт Еркіннің ісі қаралды. Бизнесмен оған бірнеше рет хат жолдаған, бірақ мемлекеттік қызметші сұрақтардың жартысына ғана жауап берген көрінеді. Осылай жасаған басшының кеңес мүшелері лауазымын төмендетуді, ал егер бос орын болмаса, қызметіне толық сай емес деген ескерту жасалсын деген ұсыныс айтты. Жалпы кеңесте 10 сауал қаралуы тиіс еді, бірақ кей жауап берушілер белгілі себептермен кездесуге қатыса алмай қалған. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.